Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 15-ші дәріс дипломдық жұмыс. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар, дипломдық жұмысты орындаудың мақсаттары мен міндеттері, дипломдық жұмыстың тақырыбын таңдау және оны бекіту, дипломдық жұмысты орындаудың негізгі кезеңдері, әдебиет таңдау, нақты материалдарды жинау және талдау, дипломдық жұмыстың негізгі бөлімдерінің құрылымы мен мазмұны. Жоғары оқу орнындағы оқытудың қорытынды кезеңі мамандық бойынша кешенді мемлекеттік емтихан тапсыруды және дипломдық жұмысты қорғауды қамтитын студенттердің қорытынды мемлекеттік аттестациясы болып табылады. Дипломдық жұмысты орындай отырып студент зерттеліп отырған проблема бойынша негізгі білімдерін әртүрлі библиографиялық көздерден алынған материалдарды өздігінен жүйелеп талдай білетіндігін көрсетуі тиіс. Ол зерттеу тақырыбына қатысты өзекті проблемаларды шешу бойынша нақты ұсыныстарды әзірлеуі және негіздей алуы, өз жұмысын қисынды құрып, материалды сауатты мазмұндауы және оны жазып шығуы қажет. Дипломдық жұмыс бұл жоғары білікті маманды даярлауда аяқтайтын оқу үдерісінің соңғы маңызды кезеңі болып табылады. Дипломдық жұмысты жазу мен қорғау студенттің теориялық дайындығын оның мамандық аясында кәсіби міндеттерді шешуге дайындығын анықтауға және бағалауға мүмкіндік береді. Дипломдық жұмысты орындаудың негізгі мақсаттары олар: студенттің мамандық бойынша теориялық білімдерін жүйелеу, бекіту және кеңейту, өздігінен ғылыми зерттеу жұмысын жүргізу дағдыларын дамыту, өз мамандығы және кәсіби қызметінің бағыты аясында практикалық міндеттерді шешу дағдыларын дамыту, студенттің мамандық бойынша өздік жұмысқа және ақпараттық жүйелердің нақты практикалық міндеттерін шешуге теориялық және практикалық дайындығының деңгейін анықтау. Қойылған мақсаттарға сәйкес студент дипломдық жұмыс орындау барысында мынадай міндеттерді шешуі тиіс. Таңдалған тақырыптың өзектілігін, оның практикалық маңыздылығын негіздеу, тақырып бойынша теориялық ережелерді, нормативтік әдістемелік құжаттаманы, статистикалық материалдарды, анықтамалық және ғылыми әдебиеттерді зерттеу. Тақырыпқа қатысты пікірталастық мәселелер бойынша өз көзқарасын айқындау, нақты талдау жүргізу үшін қажетті материал жинау. Ақпаратты өңдеу мен талдаудың тиісті әдістерін қолдана отырып, жиналған мәліметтердің талдауын жүргізу. Жүргізілген талдау негізінде қорытындылар шығару және қарастырылып отырған бағыт бойынша ұйымдар қызметінің тиімділігін арттыру бойынша нұсқаулар әзірлеу. Ұсынылып отырған ақпараттық шешімдерді технологиялық тұрғыдан негіздеу және олардың экономикалық тиімділігін көрсету. Дипломдық жұмысты нормативті талаптарға сай рәсімдеу. Дипломдық жұмысты қорғауға баяндама және таныстыру материалын дайындау. Дипломдық жұмыстарға жалпы қойылатын талаптарды мынадай айтамыз: жоспардың болуы, жұмыс құрылымының анықтылығы, материалды мазмұндаудың бірізділігі, субъективті және екі ұшты түсіндіру мүмкіндігін жоққа шығаратын тұжырымдардың қысқалығы және нақтылығы, дәлелдемелердің сенімділігі, жұмыс нәтижелері мазмұндалуының нақтылығы, қорытындылардың дәлелділігі және нұсқаулардың негізделгендігі, түлектердің біліктілігін анықтайтын жұмыстың мазмұны және рәсімделуі бойынша стандарт талаптарына сәйкес болуы. Дипломдық жұмыстың практикалық маңыздылығын арттыру үшін ол студент жұмыс істейтін немесе диплом алдындағы практикадан өтетін нақты ұйым мысалында орындауға болады. Енді дипломдық жұмыстардың тақырыптың таңдау мәселесіне келетін болсақ, жалпы тақырыпты түлекті дайындап шығаратын кафедра ұсынады және оны
проект оқу жөніндегі проектті бекітеді. Бұл жағдайда енді дипломдық жұмысты студенттің тақырыпты таңдауға қатысуына мүмкіндік береді кафедра. Жалпы дипломдық жұмыс тақырыптары жыл сайын жаңартылып отырады. Тақырыптардың қайталануына жол берілмейді. Студент кафедра ұсынған тізімнің ішінен өзіне кез келген өзін қызықтыратын тақырып бойынша жұмысты таңдауға мүмкіндігі бар. Дипломдық жұмыс тақырыбын таңдаудың негізгі шешімі ол студенттің ғылыми және практикалық қызығушылығы, сондай-ақ түлектерді дайындап шығаратын кафедраның меңгерушісімен және оқытушылармен алдын ала кеңесу арқылы тақырып таңдалады. Жиында дипломдық жұмысты жазу, олардың талаптарын орындауға қатысты. Кафедра дипломдық жұмысты орындау басталғанға дейін әдістемелік нұсқау дайындап, оларды студенттерді осы әдістемелік нұсқалармен қамтамасыз ету керек. Яғни осы әдістемелік нұсқаулықта жалпыға міндетті білім беру стандарттарына сәйкес дипломдық жұмысқа қойылатын талаптар белгіленуі керек. Студент жұмыстың мына кезеңдерін орындауы тиіс. Тақырып бойынша әдебиетті іріктеп алу және оны зерттеу, дипломдық жұмыстың жоспарын дайындау, зерттеуге жататын мәселелердің жай-күйін сипаттайтын нақты материалдарды жинау және талдау, дипломдық жұмыстың тиісті бөлімдерін жазу, дипломдық жұмысты ғылыми жетекшісіне көрсету, ғылыми жетекшінің ескертулері бойынша кемшіліктерді жою, жұмысты соңына дейін рәсімдеу және оны ғылыми жетекшінің пікір білдіруіне тапсыру. Дайын дипломдық жұмысты кафедра меңгерушісінің қорғауға жіберу. Дипломдық жұмысты сыртқы рецензияларға жіберу. Дипломдық жұмысты қорғау үшін ғылыми жетекшісімен бірге баяндама мен таныстыру материалдарын дайындау. Мемлекеттік аттестациялау комиссиясының алдында дипломдық жұмысты қорғау. Осындай кезеңдерді қамтиды. Енді дипломдық жұмыстың маңызды бөлігі ол библиографияны дайындау, әдебиеттер мен жұмыс жасау болып табылады. Жалпы библиографияда тақырып бойынша негізгі теориялық жұмыстар немесе аударма, сондай-ақ түпнұсқа тіліндегі монографиялық зерттеулер, статистикалық басылымдар болуы тиіс. Әдебиеттерді іріктеу дипломдық жұмыс тақырыбы таңдалғаннан кейін бірден жүзеге асырылуы тиіс. Студент өзі әдебиеттерді іріктеуді өздігінен жасайды. Интернет желісінен ақпараттарды алуға болады, бірақ дипломдық жұмысты толығымен осы тек қана интернет желісі материалдарын пайдаланып жазып шығу дұрыс болмайды. Яғни мұндай жұмыс қорғауға қабылданбайды. Яғни әдебиеттер таңдауда да ол ғылыми жетекшімен келісу қажет. Дипломдық жұмыс дереккөздерді алдын ала іріктеу сатысында практикалық мәліметтерді жинау мен талдау маңызды болып табылады. Қажетті материалдарды жинауда студент нақты ұйымда қолданылатын ақпараттық мәліметтерді зерттеу жолымен, сондай-ақ тікелей бақылау, қажетті есептеулер жүргізу желі мәліметтерін талдау негізінде жүзеге асырылады. Диплом жұмысын жазатын студентке дипломдық жұмысын даярлау және қорғау кезінде практикалық көмек көрсету мақсатында жетекшінің ролі, яғни ғылыми жетекшінің ролі бұл жерде дипломдық жұмыс тақырыбын таңдауда және оның жоспарын әзірлеуде студентке кеңес беруде, зерттеуді жүргізу әдістемесін таңдауда көмек көрсетеді. Зерттеуді орындау үшін қажет нақты материалдарды іріктеу мен әдеби дереккөздерді таңдау жөнінде кеңес береді. Дипломдық жұмыстың орындалу барысын және оны дайындау графигінің сақталуын жүйелі түрде бақылауды жүзеге асырады. Дипломдық жұмыс аяқталғаннан кейін
оның орындалу сапасын және талаптарға сәйкестігін тексеріп бағасын беру керек. Ол үшін дипломды жұмысқа пікір білдіруді рәсімдейді. Студентті дипломды жұмысты қорғауға дайындайды, қорғауға арналған баяндама мен көрнекі материалдар бойынша кеңес береді. Дипломды жұмыстың құрылымдық элементтеріне келетін болсақ, бұл жұмыстың өзі, яғни студенттің дербес шығармашылық зерттеуі болып табылады. Жалпы құрылымдық элементтерді мынадай бөлуге болады. Мұқабасы, титулдық беті, дипломдық жұмысты орындау бойынша тапсырма, мазмұны содан кейін нормативтік сілтемелер, анықтамалар, белгіленулермен және қысқартулар. Жазылуы тиіс, бұдан соң кіріспе, негізгі бөлімге кетеді, сосын қорытынды жасалады, пайдаланған әдебиеттер тізімі және қосымша. Мұқабада мынадай мәліметтер болуы тиіс, және дипломдық жұмыс орындалған ұйымның атауы, студенттің аты жөні, дипломдық жұмыс немесе жоба тақырыбының атауы, жұмыс түрі, дипломдық жұмыс мамандықтың шифрі мен атауы, қала, жыл. Сәйкесінше титулдық бетте де мәліметтер болады, яғни мұнда да дипломдық жұмыс орындалған ұйымның атауы, кафедраның атауы, кафедра меңгерушісінің бекіту жөнінде қолы, жұмыстың түрі дипломдық жұмыс немесе дипломдық жоба деп келтіріледі. Тақырыбы болу керек, мамандықтың шифрі мен атауы, сосын орындалған студенттің аты жөні, ғылыми жетекшісінің аты жөні, ғылыми дәрежесі, ғылыми атағы жазылады. Әрі қарай қаласы жылы. Әрі қарай кіріспеде тақырыптың таңдалуы мен оның өзектілігі дипломдық жұмыстың мақсаттары мен міндеттері тұжырымдалады. Зерттеу тақырыбы мен нысанының сипаттамасы беріледі. Зерттеудің мақсаты бұл зерттеудің адекватты әдістерін және оларды қолданудың негізінде зерттеу тақырыбын ашуға септігін тигізетін нәтижені ойша болжалдау, мақсат анық және тұжырымдалған біреу болуы тиіс. Зерттеу міндеттері мақсаттан келіп шығады және дипломдық жұмыстың тақырыбын ашу және қойылған мақсатқа жеткізу үшін қажетті нақты дәйекті кезеңдерден тұрады. Яғни бірнеше тармақтардан тұруы мүмкін. Әрі қарай дипломдық жұмыстың негізгі бөлімінде не жазылады? Негізгі бөлім жалпы бірнеше тарауларға және қосалқы бөлімдерге бөлінеді. Яғни негізгі бөлімде орындалған жұмыстың мазмұны, әдістемесі, негізгі нәтижелерді бейнелейтін мәліметтер келтіріледі. Яғни бұл дипломдық жобаның негізгі бөлімі теориялық, талдамалық және практикалық болып бөлімдерді қамту болады. Әрбір қосалқы бөлімнің және бөлімнің соңында қорытындыларды тұжырымдау, яғни 2-3 абзац көлемінде. Яғни материалдың мазмұнын қысқаша мазмұндау қажет. Қорытындыда дипломдық жұмыстың барлық бөлімдері бойынша негізгі түйіндердің және талдау жүргізуден келіп шығатын нұсқаулардың қысқаша тұжырымдамасы беріледі. Сондай-ақ дипломдық жұмыс қорытындыда студент дипломдық жұмыс орындалған ұйымда қарастырылатын проблемаларды шешуге қосқан өз үлесінде көрсету қажет. Пайдаланған әдебиеттер тізімі ғылыми жұмыстарға қойылатын талаптарға сәйкес рәсімделеді. Қосымшаға негізгі бөлімде көрсетілмеген дипломдық жұмысты орындаумен байланысты материалдар енеді. Яғни бұл мысалы
қандай да бір программалар тілдері болуы мүмкін, формулалар болуы мүмкін, қорытылған формула, немесе кесте, диаграммалар болуы мүмкін, тұрақты сандардың тізімі болуы мүмкін, тұрақтылардың тізімі. Осындай суреттер, осындай түрлі материалдарды қосымшаға салуға болады. Жалпы дипломдық жұмыстың құрылымы осындай элементтерден тұрады. Біз келесі дәрісте дипломдық жұмыстың рәсімдеудің талаптарын айтатын боламыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.